Biz biri sındırıp tastağımız gerek, ayakka taptağımız gerek koya, bir Allah onu korkap koysa, Allah aziz etip koysa bar koya, onu hiç kim taptay almaydı, gerek koysa kısmetçi bak koyasın. Allah olu sondaydı. Sol için karınca Allah subhanallah bizge nisbemi jasip koydu. Anamızın kursağında kese tört nerse jasılığa birladı. Sonun biri ne? Rizk koydu. Onun rızık nisbesi jasılıp koyan, odan artıqın alalmayımız. Odan bizden ol ketip kalmaydı, o bizge keled. Бірақ та адамда мүмкіндік бар екен да, адал жолмен тапса, ол келеді. Арам жолмен тапса да келеді екен да. Ол келетін дүние сізге, бірақ оны сіз өзіңізге келтіру сіздің қолыңызда. Адал жолмен болса, адал жолмен, арам жолмен болса, ол арам жолмен келеді, құрметті ғой. Сол үшін құрметті ғой, әр қашанда не істе көр, әр қашанда біз кәсібіміз адалдан етейік. Алла субхана ва тағала бізге несібесін еселеп беріп қояды. Және бір айта кететін мәселе құрметті ғой, жетімнің хақысы дейді. Жетімнің хақысы деп өте қиын. Қазір өкініш көрейін. Өкініш көрейміз. Алхамдулиллах деп айтсақ та болатын жар. Көптеген отбасылар мынау жетім қаналарға барып, сол жерден жаңағыдай жетім балдарды, ұл қыздар асырап алып жатыр. Бұл үлкен сауапты іс құрметті ағайын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді. Мен жетімді кепілдікке алған адам қияметте былай тұрады дейді. Қараңызшы, ортасында ешқандай не жоқ. Ешқандай бөгет жоқ. Бірақ екеуінде бір ғана айырмашылық бар да. Анау пайғамбар, мына пайғамбар емес құрметті ағайын. Сол үшін жетімге қарау, жетімнің жағдайын жасау шариғатта құпталған ұлы амалдардың бірі де. Бірақ та жетімнің малын жеуші одан үлкен күнә жоқ құрметті ағайын. Алла субхана ва тааля Құран-ы Кәрімде былай дейді: "Иннал ладина якулуна амвал йетама қара зулман иннама якулуна фи бутунихим нара ва сайсалуна саира". Жетімдердің мал дүниелерін зұлымдықпен жеп алғандар, қараңызда, шын мәнінде іштеріне от жұтып алған болады деп қараңызда. Жетімдердің малын алдап арбап, өзге адамдардан ақша жинап, бірақ оған жетімдерге бермесең, оларды қинап, немесе оларға хақсын бермесең, дүниелердің барлығын өзіміз ішімізге жинайтын болсақ, қараңыз, Алла субхана ва тааля айтып отыр, олар іштеріне от жинайды дейді қараңызда. Алла сатып одан үлкен күнә жоқ, құрметті ғой. Олар сөзсіз тозаққа тасталады дейді қараңызда.